Барлық қазақстандықтарға сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, Айдос. Бүгін бізде кезекті ЛП, яғни, в общем, бүгін бізде звонка. Менде, көріп отқандарыңыздай, 17 опыт қалды. Все в центр деп жазайық. Мен бүгін жалғыз емеспін, өзімнің достарыммен, яғни не, Злой Нубок, таныс қой. Бәріңе сәлем, достар. Белка, таныс қой. Бәріңе сәлем. Яғни барлығы центрға келе жатыр деп ойлаймын қазір. Біреуін бір екі адамды атып, звонка аламыз деген ой бар. Е, атып жатқан емес, мал. Белка атпаса, ешак. Мен атып жатқан жоқпын. Е, бақ болды, қараңдар, е, балдар. Қазір, енді ДДшка басайық. Давай, давай, давай. Бір адам, енді мынаны өлтірейік. Енді капитан званиясын алдық, көріп отқандарыңыздай, міне. Мені құттықтаймыз комментарияға, рахмет, комментарияға мені құттықтаймыз. Енді ЛП-ны ары қарата жалғастырамыз. Құтты болсын, звание. Алдым. Алдым деп жазып жіберіппін ғой. Енді бүгін бізде карта стадион, стадион ДМ, в общем, дезматч, английский, в общем. Қазір менде 103 мың кристалл бар. Енді гараж басып не ашылған көрейік. Достар, гараж басып не ашылған көрейік. Енді капитан, звонка, ура. Енді бір звание көтерсем, ХР-ға кіре алатын боламын. Енді міне Молот М2 ашылыпты. Гром М2, Хантер М2, Искра Digital. Енді, не аламыз? Скидкада біз, в общем, мынаны М2 аламыз. Мына М2 аламыз. О, тоқсан алты мың жеті жүз Л М2. Я, сосын мынаны аламыз. Содан кейін мынаған жинап жатырмын енді. Мынау Гром М2 алатын шығармын. Енді ойын басталып кетті. Біз ойыншылармен таныстырып кетсек, Бақбол жеті жүз жетпіс жеті, Злой Нубок, Айдосик жеті жүз жетпіс жеті, Максат, Макс елу бір елу бір жеті, Нас ноль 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 ноль, Белка, Жанөзен, Бро, Злой Даня, Икс Икс Арсен, Икс Икс Кей Зет, Майгюр Лайф, алты сегіз тоғыз бір екі үш төрт бес, жиырма бір тире тоғыз жүз қырық сегіз. Яғни енді қазір, нагибать етемін деген ой бар. Хоре Гром, Гром М1, Хорнет М2, краска, нет, Сакура. Мына жақта Бақбол чё-то бағанадан бері неадекват етіп, сливать етіп жатыр елдің бәрін. Отыз сегіз килл жасап тастапты. Бұл ЛП-да кім бірінші орын алады, келесі ЛП-ны сонымен түсіремін дегенмін негізі бар ғой. Бақбол ерте бастап отыз сегіз килл жасап кетті. Мен звонка аламын анау мынау деген кезде, в общем, барлығы қуып кетті. Неадекват. Енді үлкен званияға көтерілген сайын енді адекваттар көбейе бастайды деген ойдамын. Белка, Злой Нубок, сөйлеп отырсаңдаршы. Алло. Иә, иә. Алло, алло, айта беріңдер. Әңгіме айта Бүгін беріңдер. Менің сочетанием Хорнет Гром енді краска бесчастник дейді ғой. Иә, иә. Злой Нубок сочетание айтып жүр. Хорнет Гром М2, Хорнет Гром М1. Е, бәріміз де М1 Гром. Енді жаңа ғана Белкада нечаянно көтеріліп кетті звонка негізі. Екі адам бірдей көтереміз деген ой бар. Және Макста да звонка қазір. Макс көтеріп қойды ма? Макс. Мә, мир, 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 мир. Центрға келіп звонка көтерсей деп жазып жіберейік. Максқа айтып жатырмын, центрға келіп звонка көтерсей деп. Подполковник па, подполковник па? Подполковник енді полковникқа көтереді. Все в центр. Макс қазір центрда звание көтеретін шығар. Атпа, атпа, атпа. Неше қалды деп Максқа жазып жіберейік. Максқа қанша қалды екен? Визайте, Белка. Макс что-то жазбай жатыр ол. Чат па? Чаттан бан ба не? А, иә, чаттан бан айтпа. Қанша? Қашан чатта бан болып қалды? Елу бес сағат болған өткенде. Максқа Ең конфаға қосайық. Неге Макс қосылмай жатыр? О, интернет қатып қалған сияқты ғой. Жоқ, интернетте норм. Ле, чё-то қуып жатыр ғой. Иә, қуып. Злой Нубокты өлтіріп тастадық. Атпасай. Е, мақұл, мақұл. Мир ма? Иә, мир деп паник қой. Давай, давай. Иә, мен чё-то Басқа не алатын шығармын. Не аласың? Релия. Не, викинг релия ма? Менікі қазір голд десе екен, иә? Голд болса жақсы болып кетеді. Мә, мен біз нарамын ғой, нарасызбын ғой. Нар етіп Өлтіріп жүрген жатыр соң. от души. Ема, мына громды жеңіп қаламын. Сен нарлар 3000 ғой. Бірақ енді сезон аз. 17 ма бірдеңе. Мә, Бақбол от души бермеймін дейді. Макс жүр ғой. Бәрі нар жетіп жүр ғой мына жерде, бәрі гром. Давай, Макс, центр звание алсай дей ма? Максқа айтып жатыр, центрға кел, звание ал, анау мынау деп. Макс, дикий келші. Макс, дикий келші деп жатырмын. Енді диктатор киіп келеді деген үмітім бар. Сосын солай. Бір күні ВЖХЖ формат үшін осындай ЛП-да ұйымдастырамын деген ой бар. Яғни карта білмедім әлі. Сол ВЖХЖ формат ұйымдастыру керек. Яғни солай нас. Бақбол әнжір басып ал громмен. Ол ДД басып жүр ғой. Кім атып жатыр мен? Еба, 6, 8, 9, 1, 2, Баспа гром толып кетті. Кә, Макс қара звонка алады. Звонка алады, звонка алады. Мен түсіріп отырмын, подъема. Мен де, мен вообще ЛП кетіп жатыр, давай. Мені Давай, өлтіріп, давай, давай. мені Давай, давай. өлтіріп, звонка Ей, ал. Нуптар ғой кілең жүріп жүрген. Атсай, ат. Ат мені. Ат. Атсайшы. Ой, атсай ма мені звонка. Атсай Макс мені из звонка деп жазып жібердім. Ей, Айдос. Алло, алло. Ей, амандасып қой, Макс. нормально алайықшы. Ей, Айдос, а, Макс амандасып қой, прямо эфире ЛП кетіп жатыр, давай. Иә. Барлықтарыңызға салам деп қойсай. Макс, атсай, мені атсай, сол кезде аласың. Иә, қазір. Центрға келді, мені атшы, мен өзім жизньді азайтып келемін. Ей, Бақбол неадекват ЛП-ға қатыстырмайтын шығарсың. Е, бәрі ғой, по-любому адам өлтіріп, знать етіп алды ғой. Е, там жиналу, анау мынау жоқ па не? Все в центр звонка Макса. Ма, мені Бақбол деген неадекват атып жатыр ма? Бағана нормально жүреді ғой. Не болып Құдай ше, мені атсай салшы, Макс, да, мені атсай салшы. Міне, бұл Макс. Макс, атсай, не қуып жүрсің ма? ЛП кетіп жатыр ғой уже. Ой. Бақбол. Қатты. Макс, мені атшы, мені атшы, центрға келді. Алло. Сатбек. Иә, иә. Макс. Алло. Макс. Что-то он скайп қуып жатыр ма? Иә. Қуып отырған сияқты шамалы интернетте. Интернет қуып тұр ма, походу, сондай ғой. Мә, Бақбол бермейді. Дианка шақырып жатыр деймін. Дианка что-то кірмеді ғой бүгін ЛП-ға. Иә, келмей тұр. Не ол, шақырып көретін. Шақырамыз. Макс қайда едің? Атпай ма? Йо, звонка көтерсе дейді өзі. Әне, әне, алды звонка. Макс, құттықтаймын сені. Құтты болсын. Құтты болсын, Макс, звони алумен енді. Енді келесі звонияларға жете беру үшін тілек айтып кетейін дей ма, сөйтіп. Құттықтаймын сені, Макс. Қазір гол болса, енді гол алатын шығармыз деп ойлаймын. Да? Да, да. Ой, жан-жақтан жабылып отыр ғой. Ема, прямо гуд болады деп ойлаймын енді. Мына жерде он жақсы кетіп жатыр. Еба, мен динамический тени барын қоспаппын ғой. Ей, жанданып ше, майгерлай. Болды, болды, айтпа, айтпа, айтпа. Атсашы, сен майгерлай атсашы. Мына Гром қуып жүр вообще, шайып жүр. Мен айдосик атып қойды біріншіде. Мен бірінші орынға шығып алатын сияқтымын осы бар ғой. Звонка құтты болсын, Ерсок дей ма? Ерсок деген Е, ба? менің класстасым ғой. Анау ма? Е. Атпа, атпа, белка, атпа. Туннельдемін мен. Давай, давай. Баққол бірінші орында тұр. Ол басынан бастап бастап кетті ғой. Анау тұрған сен ба атқан? Е, тиіспе, тиіспе, тиіспеңдер, ей. Мына жақта Гром тұр ғой. Мә, жыртып жатыр ғой, что-то. Атпай. Сен ба мына А, тұрған? сен ба, сен ба, Безай. Мирміз ба? Иә, иә. Үшеуміз Давай, мейірміз. давай. И так дейсің да. Давай, давай. Жоғарыда Арсендер жүр ғой, Арсен, Арсен. Мына жаққа Гром кетті. Ема, аударып қалдым. Мен, мен төрт ұстап қалатын шығармын осы. Мә, Бақбол Громмен. Мен бірге кететін сияқтымын осы бар ғой. Біртүрлі болып жатыр. Хе. Нарикпін ғой бір. Нефедов деген қазақ па? Мә, Бақбол түсіп қалды. Ай, белка. Ма, біреу атып жатыр ма? Е, мен неге аттың? Мә, сен ба мынау? Мен жаңадан 777 атып жатырмын мен. Баспа Гром. Тундра жүр, тундра мен. Давай, давай, давай. Мына жақта Гром. Еба, өлтіріп тастады мені. Макс Дима дей ма? Мына жақта кілең Громдар жүрген сияқты. Бәрі Гром Дианка киіп звони алып. алыпты ғой. Дианка, сен звони алуыңмен құттықтаймыз, если чё. Оны да комментарийға құттықтаңыздар. Дианканы обязательно Дианканы құттықтаңыздар. Өу деп қойды. Е, күт, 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 күт. Подполковник. Е, ол майор болып жүреді ғой кеше ана ма, Я кеше. люблю, я люблю. А, айтпақшы, Шай. түске қарата мен сіздерді овраққа, в общем, шақырғанда, в общем, кіріңіздер, сондай, сондай да ше. Мен ол жақта ВЖХЖ жасап жатамын всегда, в общем, оврақта. Біз балалармен 200 точкаға ВЖХЖ ойнаймыз да. Соң келіңіздер. Келдіңіздер. Күтеміз деп қойды ма? Ема. О, ЛПМА деп жатыр. мына жақта, мына жақта. Я люблю. Арсеннің ХРМ 2 ғой? Е, реле. Рахман, Рахман Арсен ба? Арс XX Арсен деген бар ғой. А, Білмеймін қай Арсен екенін әйтеуір. XX Арсен. А, мен шақыруды ұмытып кеттім. Жаңа Ай. шақырдым. Келмедің ғой. Мен шақыруды ұмытып кеттім деп қойды. Не, жаңа шақырдым ғой. Атпа, ей, атпа, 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 ей, атпа деймін. А, сен, сенсің ба? Бәсе, сен Нефедов немен деген ба сол? Бірінші орында тұр ғой. Васпа Гром алып алдым ғой мен. Дианканы атсақшы. Ош, мына мамонта көрем кім? Мен ғой. Мен байқап тұрған жоқпын, ана жерде жазылып тұрған жоқ қой, сол үшін Менде ғой. көрген жоқпын. Рахатке мамонта громмен шетте тұрып алып. Бәрін қыру дейсің. Бақболдардың дыңмын қалдырмау ғой бізге. Артында, артында, ей, артында басқа біреу. Ат, ат, бір удар. Мә, саған тиіп кеткен ананы атайын жатқанда. Иә. Мә, звонка енді қиын мұны көтеріп, е. Капитан майор. Мен осы майорды бір аптада алған болармын. Қиын болды. Бір екі күн ойнамадым ғой мен. Гром М2 алсам, дальше бригадир болғанда М3 аламын мен. Дизель М3 мен Гром М3 аламын. Подполковникте не бар ғой, комплекті бар ғой. Оны алдым, не істеймін мен? Бригадир болғанда қайта Гром М3 мен Изи М3 аламын. Е, алты сегіз, алты жеті, алты сегіз, тоғыз. Қазір, е, давай выживание қосып біткен екен, аха. Давай. Злой нубок нагибает ғой. Гром Нефедовс нагиб отыр дегенде, ғой. Нефедовс дегенде не, скайп бар ма екен сол? Қазақ па, орыс па? Үш минут қалыпты ғой. Тек Еба. Самоурон тиіп кетті просто. Има, бақбол Злой нубок на лист қой. бірінші орынды бермейтін сияқты. Қалдыр артындағы менікі. Твинс. Аттым. Қалдыр жаңа дедімні. Бля, шай жемей. Гол болмады ғой. 2 минут қалды енді гол болса. Е. Бұндай картада гол болмады дейсің. Е, стадионда гол болмады. Еще 15 15 15 адам ойнап отыр ғой. 20 адамға ашқан жоқпын. Орыстар анау мынау кіріп кете ма деп ойладым. Ой, ема. Бірінші орынға басқа біреу шығып ғой. Бәсе. Ойна, ей, бірінші орын берме. А, Нефедовс деген, походу, орыс па, сондай. Бірінші орын бермеші. Орыспен ЛП түсіре ма сосын да? Орысша сөйлеп отыр дейсің. Бірақ менде друзьяда бар екен. Анау Бірінші орынды бермеймін ғой. Гром М2 ғой. 7 адам ала аласың ба? Мені көрсең, мені атып таста. Ма? 68 адам өлтіріп тастапты ғой анау. Ә, мен FPS-ім қандай болып жатыр екен? Ал бермейтін сияқты осылар ғой. 70 адам өлтірді уже. FPS 19 ғой мен. Вообще қатып жатқан жоқ бірақ менде. Ма, нарез еткен мен деген анау кәдімгі жестко Хорнет Громмен айырып жүр ғой М2-ны. Ема, мен бәрін атам көз алдымда. Мен ата өс. Ема, анау өлтірді. Е, мені өлтіріп тастады. Болды, шыға алмаймын мен оған. Бірінші орын. Алып кетті бірінші орынды. Иә, база жоқ бірінші жұмыстан. Мен всегда мен М2 ғой енді. только ана нелерімде ғана, шумда ғана голд болған емес, мынада болмай жатыр ғой. Басқа ЛП-ымда голд болмайды осы ана. Давай, давай, давай. Красавчик. Ай. Анау полковник сияқты ғой. Бақболда тірелісіп жатыр ғой. Қырылысып па? Е, 61 шығам, шығам деп. Фонд аламау деп келе жатыр ау деймін, иә. Скоро Фонд Гром көптеген М2 алсам, жинақталды. Дика Громмен нагибать етемін ғой. Дика Гром киіп шығу керек, бірақ жаман. Енді достар, біз сіздермен қоштасамыз, келесі сапарда кездескенше. В общем, каналымызға лайк, коммент, каналымызға жазылуды ұмытпаңыздар және видеоға лайк, комментарий, астыға жақсы жақсы комментарий қалдырыңыздар. Және де, ойыншылар болған, ЛП-да ойыншылар болған Злой Нубок, Жанөзен, Белка, 21, Макс, Бақбол, Айдосик, 28, Арсен, Ян болды, қайтадан кірді, Белка, в общем, Нас, в общем, қалғандары Дианка, солар болды. Енді достар, қазір, 1, 2, 3 дегенде общий сау болыңыздар деңіздер. Кәні 1, Сау 2. болыңыздар. Давай, басынан давай. 1, 2, 3. 2, 3. Сау болыңдар. Иә, болды. Сәтбек қықты. Достар, енді сіздермен қоштасамыз. Келесі сапарларда кездескенше. Всем пока. Сау болыңыздар. Ән, Сәтбек айтты. Көрдіңіздер ма? Ву!